тұрған сияқты жасамай тұр. Балалар, мен графический планшетім жасамай тұр, жарайды. Енді онда біз осылай қолмен жазып несе берейін, алға жылжыта берейін, неге өйтіп тұрғанын түсінбей тұрмын. Так, жалпы бізде көлденең жолақты бұлшықеттер бөлінеді, не? Ол көлденең жолақты жүрек және де көлденең жолақты бізде қаңқа бұлшықеттері болып, яғни осындай бізде екі түрлі бұлшықеттің, көлденең жолақтың екі түрі бар тұғын. Так, кеттік келесі. Көлденең жолақты бұлшықеттердің әр таршылығы қоршалған. Қандай затпен қоршалған? Так, ол бізде сарколема деп аталады, дұрыс айтамыз, жасап кетті енді. Қараймыз, жалпы бізде осындай сыртынан бізде мембрана деген сөз бар, плазмолемма деген сөз бізде мысалға мембрана дегенді білдіреді, осылайынан жаттап алсаңыз болады енді. Бұлшықетте менде бұл сарколема деп аталады. Сарколемамыз ол біздені сыртында қаптайтын мембранасы. Так, кеттік. Эластинді қозуға қабілетті мембрана ион өзектерінің қозу стимулына жауап ретінде ашылу және жабылу Т жүйеге беру қызметін атқарады дейді. Бұл бізде қандай зат? Бұл да бізде сарколема болмақ, сарколемамыз, яғни ол бізде тек қана сыртын ғана қоршап тұрмайды, одан бөлек бізде именно эластинді қозуға қабілетті мембрана болып табылады. Так, кеттік. Бұлшықет талшықтары құрамындағы жиырылу аппараттары қалай аталады? Бұлар бізде миофибрила деп аталады, миофибрила, яғни неге көріп тұрғандарыңыздай бұлшықеттердің ішіндегі осындай бір бөлігін, ішіндегі жиырылғыш қызмет атқаратын бөлігін біз миофибрила деп атаймыз. Оның бізде өткенбіз жалпы жіңішке және де жуан бөліктері бар, наркоздары бар, сыртында қоршап тұрған. Оның бәрін қазір енді алдыңғы уақытта тест ретінде талдаймыз. Так, ал әр миофибрила тұрады, неден тұрады? Так, бізде әр миофибрила, сіздер де ойланып келіңіздер,
қандай тақырып сіздерге больше ұнайды, қандай тақырып қызықтырақ болатын? Иә, экологиямен связано. Так, бұл бізде протофибриллалар болмақ, иә. Балалар кешірім сұраймын, менде оқушылар келіп қалып жатыр. Миофибриллалардың ішіндегі, яғни кішкентай бөліктері, оны протофибрилла деп аталады. То же самое пластидтерде мистерге айтқан, пластидтердің алдында пропластид деген болған, иә, пропластид. Кстати, осы пластидтерді кім ашты деген сияқты сұрақ келіпті. ұбт-да, нағыз ұбт-да. Оны ашқан бізде білеміз, Антони ван Левенгук ашқан пластидтерді. 10 класстың бірінші бөлімінің мен жіберген базада бар, егерде жаттасаңыздар, иә. Так, жуан протофибриллалар тұратын нәрвуз дейді. Ол бізде қандай нәрвуздардан тұрады? Ол миозин және де актин деген нәрвуздардан тұрады, иә. Осы миозин мен актин қазір бізде бөлініп келеді, яғни бізде жіңішке бөлігіміз, жіңішке именно нәрвузымыз, ол актин, ал жуанымыз, ол бізде миозин. Оны қалай жаттаймыз? Жуан деген көп деген сөз, значит миозинда 6 әріп. Ал актин ол жіңішке болатын болса, ол аз әріп, яғни 5 әріптен тұрады деп айтқанбыз. Так, талшықтардың көлденең және миофибрилла арасынан өтеді дейді. Дұрыс айтамыз, оны біз Т жүйе деп атаған едік. Міне естеріңізге болса, Т жүйе деп отырғаныңыз мінекей ортасымен ағып өткен Т трубочка деп атаймыз орысша. Қазақшасы Т жүйе, Т система деп те айтылады орыстарда. И бұл бізде көріп тұрғандарыңыздай талшықтарды көлденең және миофибриллалар арасынан осылай өтіп отқан біздің талшықтарымыз Т жүйе деп аталады екен. Так, жақсы. Ал түтікшелер екі саркоплазмалық ретикулум цистерналар арасында орналасады деп келетін болса, Так, бұл да Т жүйе. Қарасаңыздар, мінекей, мына жерде бізде мынау тұрған аппаратымыз саркоплазмалық ретикулум деп аталады. Саркоплазмалық ретикулум деп отырғанымыз басқаша айтқан кезде ЭПТ. Эндоплазмалық тор, иә. Эндоплазмалық тор ол бізде қандай қызмет атқарады? Эндоплазмалық торымыз ол бізде именно как жасушаның ішіндегі органоид сияқты, то же самое, яғни саркоплазмалық ретикулум сондай қызмет атқарады, яғни органикалық заттарды синтездеу. Яғни біздің саркоплазмалық ретикулум. Енді осы екі цистерна, мынау бір цистернасы, мынау екінші цистернасынан қоршалған, иә. Цистерналар арасында орналасып тұр, екі цистернаның арасында орналасып тұрған, тоже опять Т жүйе. Ал енді бір Т жүйе мен екі цистернадан құралған кешен деп келетін болса ше, мынау получается мынау Т жүйеміз бар ішінде, и екіні цистернадан тұрады, екіні жасыл штукадан тұратын болса, ол жүйені қалай атаймыз? Ол жүйені біз триада деп атаймыз уже. Триада, екі цистернадан және Т жүйеден тұратын жүйені біз триада деп атаймыз, кешенді болмаса, иә. Так, түтікшелер мен цистерналар өзара байланысқан, не арқылы байланысып жатыр олар бізде? Бұл бізде көлденең мембраналы көпір арқылы байланысып жатыр, дұрыс айтамыз. Мінекей, мынау жатқан бізде көлденең мембраналы көпірлері осындай мостиктармен бізде байланысып тұр жалпы. Осындай байланысып тұр, ол бізде көлденең мембраналы көпір деп аталады. Келесі, кальций иондарының ұсталуына және босап шығаруына қатысады. Олардың концентрациясы саркоплазмада бұлшық талшықтарының жиырылу қызметіне әсер етеді дейді. Бұл бізде цистерналарымыз, дұрыс айтамыз. Неге цистерна? Қарасаңыздар, мына суретте мына цистернаға байланысты көрсетіп болған. Мына цистернамыз ғой отырған. Цистернаға байланысты. Ол жерде бізде не істеп жатыр? Кальций иондарын ұсталуына, яғни кальцийларды шығаруға немесе өзіне қарай кіргізуге қабілетті бөліктеріміз осы цистерналар болып табылады екен. Қосарлы сәуле шағылыстыру қабілеті бар. Микроскоппен қарағанда күңгірт болып көрінетін миофибрилла дисклера дейді. Так, бүгін бізде ашық сұрақ өте көп болады, потому что тест түрінде берсем, сіздер вариантпен сразу тауып қоюларыңыз мүмкін, потому что мен оны өзім құрастырып жатырмын, яғни варианттары басқалары андай слишком оңай болуы мүмкін, сондықтан да ашық сұрақтарды көбейттім. Ашық сұрақ кезде уже сіз нақты айта аласыз. Так, анизотропты
Ол бізде қараңыздар, жалпы бізде қосарлы сәуле шағылыстыру қабілеті бар. Ол бізде көріп тұрғандарыңыздай А бенд дегеніміз, анизотропты бөлігі. Қосарлы деп отырғанымыз мына жерде фиолетовый және де розовый түстер тұр, яғни екі түсті бір-біріне жабысып тұрды, яғни байланысып тұрған бөлігін. Мұны біз анизотропты деп атаймыз, немесе А бенд, яғни А дискісі. Вариантқа қарамасам білмеймін ше. Так, кеттік. Қосарлы жарық шағылыстыру қабілеті жоқ. Ақшыл болып көрінетін миофибрила дискісі. Ол бізде изотропты болмақ, дұрыс айтамыз. Уже қосарлы шағылыстыру қабілеті жоқ. Яғни изотропты бөлігіміз мына жердегі А бенд, оның ортасынан Z линия деген өтіп отырады, иә. Екі Z линияның ара қашықтығын біз саркомер деп атаймыз, иә. Так, біз бұның бәрін өтіп тастағанбыз, просто қайталау ретінде осындай жасап отырмыз. Анизотропты дискінің ортасынан өтетін жолақ дейді. Ол бізде H жолақ, немесе мына жерде қарап тұрсаңыздар H зона деп тұр. Яғни анизотропты дегеніміз ол А бөлігі, оның ортасынан тура өтіп тұрған бөлігіміз H жолақ деп аталады. Дұрыс. Так, кеттік. Изотропты дискінің ортасынан өтетін жолақ. Изотроптыдан уже Z күңгірт жолақ екен көрдіңіздер жаңа, иә. Так, екі Z тізбегі арасындағы миофибрила бөлігін қалай атаймыз? Оны біз жаңа ғана айттым, қалай? Саркомер деп атаймыз, иә, саркомер. Так, мынау саркоплазмалық ретикулум дегеніміз, яғни ЭПТ деген сөз. Саркоплазма деп отырғанымыз, яғни цитоплазмасы, ішіндегі бұлшықеттердің ішіндегі цитоплазмасын біз саркоплазма деп атаймыз. Сарколемма деп отырғанымыз сыртындағы мембранасы болды, иә. Ал митохондриясын балалар қалай атайтын едік? Митохондриясын біз олардың саркосома деп атаймыз. Сондықтан да бұлшықетте кездесетін митохондриялардың атауы деп келетін сұрақтың жауабы саркосома. Бұны ашқан ғалым негізі Келликер. Біз айтқанбыз, жалпы митохондрияны ашқан үш ғалым бар. Келл, Ал, Бер деп жаттаймыз деген тұғымыз. Альтман және Бенда деген үш ғалым болған. Яғни осы үш ғалым, именно Келликер оны саркосома деп атаған, потому что оны жәндіктердің бұлшықеттерінен тапқан, иә. Аха, так, ояқта саркосома. Так, осымен танысып алайық, тез-тез. Так, актин жіпшесін құрайтын екі көршілес орналасқан саркомерлердің арасындағы диск дейді. Ол бізде I-диск болып табылады. Жаңа өздеріңіз көргендей, бізде I-диск өзіне Z линияны қосады, ол жерден бізде актин жіпшесі ғана өтеді, иә. Ал именно неде, анизотропты дискіде, ол жерде бізде миозин болады. Миофибрилалардағы дисктер анизотропты және де изотропты болып табылады, иә. Яғни Z күңгірт жолақ деген ол диск түріне жатпайды. Осы екі ғана вариантымыз келеді. Так, актин филаментінің бір ұшы бекітілген пластина. Молодцы. Дұрыс айтамыз, ол бізде тропомиозин деп аталады. Актинге қосымша оралған жіпшеміз ше. Ол тропонин деп аталады. Ана жерде суреттерін қазір қарайық. Мінекей тропомиозин деп отырғанымыз, көріп тұрғандарыңыздай, ол бізден актинге оралған жіпшелеріміз, актиніміз, тұрған фиолетовый түспен мекенияқта жазылып тұрген G дегеніміз актин деп, оған қосылған тропомиозин. Ал актинге қосымша оралған жіпшеміз, жақ балалар мына жерде бізде қате кеттік. Бір ұшы бекітілген пластинамыз мына жерде тропонин болу керек, наоборот, иә. Мына жерде қосымша оралған жіпшеміз тропомиозин болу керек. Біз мына жерде қате кеткен сияқтымыз. Өткені қарасаңыздар, тропомиозин ол бізде жіпше түрінде берілген, да. Ал мына жерде шариковый түрінде ол бізде
жаңағы не берілген, тропонин беріліп тұр. Так, кеттік. Актинге оралған тропомиозин жіпшесіндегі 3 суббірлігі бар тропониннің компоненттері. Дұрыс айтамыз, ол ТПЦ, ТПТ, ТП деген түрлері бар. Мына ТПЦ дегеніміз, яғни ол кальциймен байланысты. Естеріңізде бар ғой, кальцийді өзінен соруға сондай атқарады. ТПТ және ТП дегеніміз бар. Олардың бізде неше қызметтері бар. Кальций иондарымен байланысатын түсетін тропонин деп келеді. Ол бізде ТПЦ түрі. ТПТ ол бізде тропонинді именно тропомиозинмен біріктіреді. Алдыңғы суреттен көрдік, жаңа біз тропомиозин мен тропонинді, тропомиозин и ол тропонин екеуін біріктіріп тұрған бөлігін, оны біз не деп атайды екенбіз? ТПТ деп атайды екенбіз. ТП дегеніміз миозин мен актин арасында көпіртектес байланыстың сүлуін бұғаттайтын тропонин компоненті болып табылады. Яғни мынау тұрғанымыз. Ол бізде именно миозин мен актинді просто байланыстырушы. И также миозин деген нәрсені сіздер өздеріңіз тоже менсіз-ақ білеміз. Так, рефракторлық кезең дегеніміз бар. Рефракторлық кезең дегеніміз не? Рефракторлық кезең бұлшықеттерде қалай жүзеге асады, оның түрлері қандай бар? Осындай сұрақ. Мынаның бәрі негізі мен жіберген базадан алынған сұрақтар. Балалар, сондықтан да сол базаны міндетті түрде жаттап кіретін болсаңыздар, қайталап 10 класстан келетін сұрақтардан мүдірмей жауап беруге мүмкіндіктеріңіз бар. Салыстырмалы абсолютті дұрыс айтамыз. Жалпы бізде рефракторлық кезең деп отырғанымыз бұлшықетке қандай да бір күш әсер еткеннен кейін оған қайтаруға кеткен жауабын, оны біз не деп атаймыз? Рефракторлық кезең деп атаймыз, иә. Так, бізде бұлшықет талшығының жиырылуына қарай типтері бар. Қандай типтері бар еді? Ол изометриялық, дұрыс айтамыз, изотоникалық және де ауксотоникалық деп аталатын 3 түрі бар тұғын, иә. Яғни мінекей мына жерде бізде изотоникалық көрсетілген, мына жерде изометриялық, мынау бізде ауксотоникалық, немесе бұны біз жаңағы аралас режим деп те атайтын тұғымыз, иә. Аралас режим. Так, кеттік. Бұлшықеттің қысым қалыптаспай қысқаруы қалай аталады? Оқушылар саны бара-бара азайып бара жатыр. Неге олай болып жатыр екен? Так, ол бізде дұрыс айтамыз, изотоникалық деп аталады. Яғни біз жаңағы суреттен көргендей, бұлшықеттің қысым қалыптаспай деген сөз ешқандай қысым әсер етпей өздігінен, яғни жайылу механизмі жүретін болса, оны изотонический деп атаймыз. Сіңір созылу кезінде болатын бұлшықеттің жиырылу түрі, ол тоже бізде не болмақ? Изотоникалық болмақ. Яғни ол бізде мына суреттен көрсетілген, изотоникалық режимде ешқандай бізде қысым қалыптасып тұрған жоқ. Просто оны біз іліп қойдық, іліп қойған кезде не болады? Ол өздігінен жиырылады, сондай механизміне байланысты. Ол сіңір созылуы мүмкін, оны біз изотоникалық деп атаймыз. Так, бұлшықеттердің көтере алмай көтере алмайтын жүкті көтеру кезіндегі ұзындығының өзгеріссіз қалып қысқаруы не болмақ? Ол бізде изометриялық деп аталады. Жаңағы суреттен көрсеңіздер, өзі көтере алмайтын жүкті немесе жалпы қысым әсер етіп тұрған кезде ол бізде изометриялық болмақ. Қысым артқан сайын бұлшықет ұзындығының өзгеру арқылы жиырылуы, ол енді бізде үшінші түрі ауксотоникалық болып табылады. Яғни артқан сайын оның ұзындығы жиырылып отырады. Жүкті көтеру мен жіберу кезіндегі жиырылатын бұлшықет типі де бұл бізде ауксотоникалық болып табылады екен. Так, кеттік.
бұлшықет жиырылуын білуге болады. Қайдан білуге болады? Оны дұрыс айтамыз, бізде кимограф деген аппарат арқылы білеміз, иә. Ал оның бізде жиырылуын ше, тиісті бұлшықеттерінің барлық жиырылуын жазып алу қандай аппарат арқылы жүзеге асатын еді? Ол бізде миограмма, дұрыс айтамыз, яғни осындай бізде жүректегі кардиограмма сияқты тоже бұлшықеттің жиырылуы миограмма деп аталатын кимограф аппараты арқылы, миограмма арқылы жазып алу жолы арқылы жүреді. Қанқа бұлшықет талшықтары жиырылу жылдамдығына байланысты түрлері қандай болады? Тез, баяу, дұрыс айтамыз. Баяу немесе оны басқаша тонусты деп атаймыз. Жылдамды, фазикалық деп атаймыз. Енді екеуінің бізде айырмашылықтарын айтып кетейікші толықтай. Бізде бұл бұлшықеттеріміз әр дене бөлшектерінде орналасқан. Баяу деп отырғанымызда бізде цитохром пигменті көп болады, митохондриямыз көп болады бұл жерде, именно миоглобин көп болады бұларда. Миоглобин көп болады. Бірақ бұларда бір жаман жері саркоплазматикалық ретикулум, яғни эпатамыз жетілмеген болады. Ал жылдамда мыналардың бәріне наоборот, то есть олар аз болады немесе жоқ болады мүлдем. Ал саркоплазмалық ретикулум наоборот бұларда плюс, то есть оларда жақсы жетілген болады, иә. Так, кеттік соған байланысты сұрақ. Енді қараймыз. Құрамда миоглобин және цитохром пигменттерінің көп болуына байланысты түсі қызыл болатын бұлшықеттер. Бұл ұрысында не болмақ? Баяу, өткен айтып кеттім жаңа, миоглобин, цитохром деген пигмент көп болады деп, иә. Баяу. Ал дененің беткі жабынына жақын орналасқан миоглобин өте аз болатын бұлшықеттер, соответственно, қандай болады? Бұл жылдам жиырылады, немесе бұны фазикалық деп атаймыз, иә. Так, оны шатастырып алмаймыз. Кеттік. Құрамында көп мөлшерде митохондриялар бар, бірақ саркоплазмалық ретикулум әлсіз жетілген және гликоген аз болатын бұлшықеттер. Бұл бізде баяу, дұрыс айтамыз, баяу. Ал енді мінеки баяу мен тонустықтың жерде орналасуын көрсеткен фазикалық мінеки арқаның бөлігінде орналасқан, иә, қолдың артқы бөлігінде. Ал бізде баяу жиырылатын бұлшықеттеріміз, яғни тонусты бұлшықеттеріміз мінеки арқа бұлшықеттері, төс, мысалға, иә, қолдың үстіңгі бөлігі, бұның бәрі бізде баяу жиырылатындар. И оларды мысалға малды сойған кезде де тоже мысалға төсін береді. Неге? Потому что ол жерде цитохром көп, митохондрия көп. Бұл жерде бірақ гликоген аз болады. Осы жерлерде береді, май көп болуы мүмкін төсте. Төс майлы ет негізінде. Так, а также бізде қараңыздар, бұлшықеттердің терең қабаттарында орналасады. Зат алмасуды жылдамдату үшін капиллялармен тығыз байланысты болатын бұлшықеттер деп келетін болса, бұл бізде баяу, дұрыс айтамыз, баяу тонусты болып табылады, иә. Ал митохондриялар аз, кальцийдің тез бөлінуінің шығуына ықпал ететін саркоплазмалық ретикулум жақсы жетілген бұлшықет дейтін болса, бұл уже жылдам немесе оны фазикалық деп атаймыз, иә. Ал көзді және аяқта қозғаушы бұлшықеттер жататын бұлшықеттер көзің мен аяғың тез қозғала ма? Тез қозғалады, значит, ол бізде жылдам немесе фазикалық бұлшықеттер болып табылады, иә. Жоғары дәрежелі төзімділікке ие, шектен тыс күш түскенде төзімділік беру үшін қатысатын, марафон жарыстары, аз күш түсетін жүгіру кезінде қатысатын бұлшықеттер, ол бізде жүру кезінде балалардың жер жатыс қалыпты. Ол бізде баяу тонусты болады, иә.
Так, бұлшықет төзімділігі атпен белгілі бұлшықеттеріміз тоже бізде баяу тонусты бұлшықеттеріміз екен. Балалар сонымен баяу мен фазикалықты ешқашан енді ажыратпаймыз ғой, ой, то есть шатастырылмаймыз ғой, оңай, яғни сіз миыңызға құйып алсаңыз жаңағы ақпараттарды, именно мысалға баяуда ода бізде цитохром көп, миоглобин көп, митохондриясы көп, саркоплазмалық ретикулумы жетілмеген болды, ал қалған бәрі уже ол бізде жылдам фазикалықта. Так, кеттік. Актин филаменттерінің үшкірленген ұштары саркомерлердің орталығына бағытталып көшіріледі дейді. Небулин, титин, тропомиазин, изометриялық окситоникалық тропомодулин. Қай вариантымыз келеді? Так, қазір балалар бір секунд, мен ноутбугым зарядкасы өшіп бара жатыр, қазір зарядке қойып. Так, мына жерде біреулер В деп жатыр, біреулер F деп жатыр. Дұрыс жауабы сонымен бізде қайсысы болады, балалар? Қараңыздар, мына жерде суретпен. Актин филаменттерінің үшкірленген ұштары саркомерлердің орталарына бағытталып көшіріледі дейді. Орталығына қарай бағытталып көшіру. Сонымен не арқылы жүзеге асады екен? Қазір балалар бір секунд нақтамаған жазып жатыр, срочно жауап беріп жіберейінші. Так, сонымен бұның жауап не болмақ? Бізде тропомодулин болмақ. Кейбіреулер F, кейбіреулер B, біреулер A деді вообще. Енді қараймыз, неге бұл F болады, соны айтып кетейік. Актин филаменттері деп отырғанымыз, яғни ол жіңішкелеріміз, жіңішке мына жерде осылай орналасып тұрған жіңішке, бұл бізде именно актиновая нит дейміз, немесе актин, просто осы актиннің ұштарына бекініп тұр, саркомерлерге, мінекей саркомерлер болып табылатын болса, елестетсеңіздер, енді барлық бұл миозин, соған қарай бағытталып тұрған, именно алды қарай жылжып тұрған красный точкаларымыз тропомодулин деп аталады. Так, келесі сұрақ. Актин филаменттердің талшықтарының бүйір жақтарын және жіңішке филаменттердің ұзындығын реттейді deyip келетін болса, бұл бізде уже небулин болады, Так, небулин ол бізде қалай? Қараңыздар, небулин деген сөзді мына тұр, қараңыздар, небулин деп тұр, яғни мына жерде жасыл сыртындағы актиннің сыртқы бөлігін қаптап тұрған бүйір жақтарын деген сөз, яғни белін, бүйір дегеніміз бок, боковой. Сол жағын қаптап тұрған жіңішке филаменттердің ұзындығын реттеп тұрады, яғни мыналардың бізде ұзындығын, қысқаруын реттеп тұрған небулин деген затымыз. Так, келесі саркомерлердегі жуан филаменттердің орталығын қамтамасыз етеді, серпе тәрізді әрекет етіп, саркомердің керілуіне жол бермейді деп келетін болса, ол бізде уже титин болмақ, титин. Так, бұны қараймыз, титин деп отырғаныңыз, мінекей мына жерде пружина болып тұр, серпе тәрізді деген мінекей. Серпе мінекей пружинкаға ұқсап тұрған мінекей осындай саркомерлердің жалпы былай созылып кетуіне жол бермейді. Мысалы, сен қолыңды соза беретін болсаң, жаққа дейін созылмайды деп айтқан едім, мысал ретінде. Супергеройлар емес, біз ғой супергерой болатын болсақ, это понятно, қолымыз дальше кете беруші еді. Но бізде ондай емес, сондықтан да ол бізде мына жерде ақпарат дұрыс емес. Так, кеттік. Енді тірі организмдердегі қозғалыс мүмкіндіктерін және қозғалу әрекетін зерттейтін ғылым саласы қалай аталады?
Ол бізде биомеханика, дұрыс айтамыз, биология неке тірі және де бізде әрекет деген қаяқта. Әрекет тірі деп отырғанымыз биология, био, әрекет это механика. Так, жануарлар қозғалысы еңбегінің авторы кім бізде? Ол бізде Барелли деген ғалым. Аристотель емес, жануарлар қозғалысы. Так, ботандық биомеханика мектебінің негізін салушы, яғни Қазақстанда именно биомеханиканың негізін қалаған ғалым. Осы сұрақ келуі мүмкін. Бернштейн, балалар, ұмытқамаймыз. Бернштейн. Отандық биомеханика мектебінің негізін салушы деп келуі мүмкін. Бернштейн деген ғалым. Ұмытпаймыз. Ауа бұлшықтар атты қарапайым құрылғыны ұсынған. Ол бізде Джон Маккибен деген ғалым. Так, бұл ұзақ, өз атауы өз бірінші аттап аласыз. Так, кеттік. Фрайдтың бірінші заңы бізде биомеханикада Фрайд деген ғалым бар, яғни Фрайдтың өзінің заңдары бар тұғын. Давайте соларды айтып кетейік. Фрайдтың бірінші заңы қалай еді? Так, белмен кеуде бір бағытта иілу қарама қарсыма дейді біреу. Так, қарсыма солай. Жақсы, так, кеттік. Белмен кеуде бөлімі қалыпты болады, ротация мен бүйірге иілу қарама қарсы бағытта болады. Яғни кеттік, қараймыз. Ротация деп отырғанымыз омыртқаның именно положениясы. Мен мына жерде алдында омыртқалы көрсеткім келген, бірақ мына омыртқа сіздерге ақ экран болғаннан кейін көрсетілмейді екен. Жалпы міне омыртқа, бел мен кеуде дегеніміз, қараңыз, бел деген қай бөлік? Ол мына астыңғы бөлігіңізде, кеуде бөлігіңіз бір қалыпта, бөлімі қалыпты болады, бірінші заңда. Ротация мен бүйірге иілу қарама қарсы бағытта болады. Яғни ротациямыз не оңға немесе солға қарай иілуі мүмкін. Яғни положениясы, қараңыздар, бұлай ішке қарай иіліп тұр, олар яғни ішке қарай кіріп бара жатыр. Мына жерде право-лево деп тұр, именно былайынан тізбек құрап тұр, бірдей тізбек, яғни оңға қарай қозғалып тұр. Именно омыртқаның бөліктерін айтып отырмыз, сол бізде бүйірге деген сөз боққа қарай, қарама қарсы бағытта болады. Яғни мына жерде қарасаңыздар, влево деген кезде мына бізде кішкене қисық орналасқан, былайынан орналасып тұр, былайынан кішкене басқаша болып. Ал Фрайдтың екінші заңы қалай болатын еді? Так, нағыз ұбытаға кіріп шыққан оқушылар болатын болса, сұрақтарыңызды жіберсеңіздер, қанша алдыңыздар бөліссеңіздер, негізі. Мен өткендерден, мен жіберген нелерден келіп жатыр ма сұрақтар, пайдасы болып жатыр ма, базаның, сабақтардың, нұсқа талдаудың, сонымен бөлісіп кетсеңіздер потом, Ротация бір бағытта, сайз-еңбек бір бағытта. Жақсы, ағырке міндетті түрде күтетін болам. Әр оқушының маған деген ойы маңызды, жауаптары маңызды. Инстаграмға да жауап беріп жүрмін. Жазда да бола ма дейді.
10 мен 11-дің квиздарын жіберіп қойдым ғой общий группаға. Так, ротация бір бағытта дұрыс айтамыз, сайдинбек бір бағытта, бел мен кеуде алға және артқа иілген. Қараймыз, мына жерде бізде омыртқаның положениясы өзгерген. Кішкене ротация бір бағытта деп отырғанымыз, ротациямыз омыртқамыз, яғни бір бағытта тұр, бір бағытта. Сайдинбек бір бағытта тұр тоже. И бел мен кеуде кішкене алға немесе артқа иілуі, алға немесе артқа иілуі, ол бізде Фрайдтың екінші заңы болып табылады. Осындай көп жауаптылықта келеді енді. Так, Фрайдтың үшінші заңы ше. Жазда бола нұсқа талдау дейді. Жаздың бізде нешесіне дейін болады? Сабақ өзі 10-на дейін ба? Соған дейін нұсқа талдаймыз ғой, 11-ші класстікін талдаймыз енді бұйыртса. 7-8-9-ды квизбен жіберіп жатырық, ал бізде немен кетіп жатыр уж. 10 мен 11 осындай вариантта. Кез келген кеңістіктегі омыртқа сегменті қозғалғанда қозғалыс өзгереді, и басқа кеңістіктегі де қозғалысты өзгерте алады, яғни уж қозғалысқа байланысты үшіншісі, иә. То есть біріншісін қайттан еске түсірейік, бізде жаңағы бел мен кеуде бөлімі бір бағытта, ротациямыз бір бағытта деген сияқты, ал екіншісінде уже ротация мен сайдинбек бір бағытта болып, бел мен кеуде артқа иіледі. Ал үшінші кезең 5-ші июль емес пе? Бұл 5-ші июльге дейін емес, балалар 5-ші июль емес, июньға дейін, 10-ші июньға дейін онлайн сабақтар бізде болады, кажется. Уже үшінші заң ол кеңістікте өзгеруі. Жүктер мен науқастарды тасымалдау, денсаулық сақтау орындарында жиі кездесетін ауыр жұмыстардың бірі медициналық эргономика. Мен сіздерге айтқам, бұны болашақта сіздер жасайсыздар, Құдай қаласа практикаға барғанда. Жүректің өзінде пайда болатын импульстердің әсерінен жиырылу қабілеті бізде қалай аталатын еді? Бұл бізде автоматия, дұрыс айтамыз. Автоматия деп отырғанымыз мінекей жүректің осындай бізде жиырылып, осындай волналары болуы. Ал жалпы жүректің бізде несін аппараты ЭКГ деп аталатын білетін шығармыз енді, электрокардиограмма арқылы анықтаймыз. Бұл енді түсінікті деп ойлаймын. Кеттік. Жүрекке тіршіліктің басынан бастап соңына дейін тоқтамай соғу қабілеті тән деп жазған ғалым. Бұл ғалым туралы білесіздер, ол атеист болған ғалым деп айтқам. Намек. Дұрыс Д вариантта, яғни Аристотель, яғни туғанға дейін, өлгенге дейін бізде соғатын мәңгі бақи ол жүрек қана. Ол дұрыс айтқан ол. Нейрогендік теорияны ұсынған ғалымдар. Бізде жүректің жиырылуына байланысты жалпы екі теория бар, яғни жүйке талшықтар арқылы жиырылады деген теория нейрогендік, бұлшықеттер арқылы ол бізде именно білесіздер миогендік. Прохаска мен Мюллер, бұны жаттап алу жолы қалай? Мюллер ол бізде мыдан басталып тұр, миелинді қабыққа нейрон дегенге келеді ғой. Миелинді қабық, прохаска, яғни ол бізде жаңағы протеин деп жаттап алсаңыздар болады. Нәруызды зат қой жалпы, нейронның сыртындағы майлы зат, нәруызды зат деп айта береміз енді. Сфингомиелин деген сияқтылар, сондықтан да осылай жаттап алсаңыздар болады, ондай ассоциациямен. Ал енді уже миогендік теорияны ұсынған ғалым кім болмақ сонда? Миогендік дегеніміз бұлшықеттің жиырылуы, именно бұлшықеттерге, бұлшықет талшықтарына байланысты деп айтылатын теориямыз, ол бізде осы миогендік теориясы. Ал егер де жүйке жасушаларына болатын болса, онда ол миогендік теория. Сонда бұны ұсынған уже Гаскель мен Энгельман деген ғалымдар қалып қояды екен, Гаскель және Энгельман. Так, кеттік. Бірінші рет адам жүрегін тірілткен ғалым. Дұрыс айтамыз, Куляпка, мына жерде дұрыс варианты жоқ балалар. Куляпка деген ғалым, неге біз С деген әріпті белгілеп аттық? С деген вариантта Куляпка деген не ғалым. Мына жерге мен жазған сияқтаймын, Куляпканы, бірақ андай ауыспай қалған секілді, сақталынбай қалған. Негізі адамның жүрегін жалпы не істеген бірінші тірілткен ғалым Куляпка деген ғалым.
Қуысты веналар сағасында веналық синустарда орналасқан түйін деп келеді. Бірдеңе пырт-пырт етіп тұрма қалай дейді. Может, ноутбуктың өзінің қызып тұрған, немесе мына жерде бізде именно бізде лабораторный кабинет, жаңағы аппараттар шығар. Син артериалдық түйін немесе оны кейс флэг деп атаймыз. Қарамыз, жалпы мінекей син артериалдық түйін, ол мінекей қуысты веналар сағасында, венаның астында орналасып тұр, веналық синустарда орналасқан түйін. Осы син артериалдық түйіннен басталады, жүректің жиырылу механизмі. Оның өзінің шоқтары бар, яғни оны қазір алдыңғы уақытта айтамыз. Осы түйін шоқтарын айтып кетейік. Оның шоқтары қалай аталады? Мына жерден көріп тұрсыздар, суреттен. Шоқтары бар, былай. 3 шоғы бар. 3-тік шоғы бар, ол қалай аталады? 3 шоғының атауы. Син артериалдық түйіннің. Бахман, Торел, сосын Винкенбах, молодец. Так, Винкенбах, Бахман және Торел деп аталады. Мінекей мына жердегі түйіндеріміз. Мынау мысалға Винкенбах болуы мүмкін, мынау бізде Торел болуы мүмкін, мынау бізде уже кім болады? Бахман болады. Осыған байланысты контекстік сұрақ сіздерде қаңтар тұсында келді, нағыз опытыда да келуі мүмкін, бірақ ол контекстпен емес, именно осы суретке байланысты тағы да тапсырмалар. Син артериалдық түйіннің шоқтары деген сияқты сұрақтар келіп қалуы мүмкін, сондықтан да міндетті түрде дайын болуымыз керек. Оң жақ құлақша эндокардының астында, құлақша аралығындағы перденің төменгі бөлігінде орналасқан түйін деп келсе, молодцы, мен мына жерде қуанып жатырмын. Ашов тавар деп аталады, немесе оны артриовентикулярлық, немесе оның гиш шоғыры деп атаймыз. Так, қоңырау, все. Так, енді қараймыз, бұл артриовентикулярлық узел деп айталады, немесе артриовентикулярлық шоқ деп атаймыз, оны болмаса гиш шоғыры деп те атаймыз, яғни бірін алдыңғы үшін. Ол оң жақ құлақша дейді. Жүректі біз 4-ке бөлетінен, балалар білеміз, былайдан 4-ке бөлетінеге. Мына жерде бізде сол жақ қарынша, мына жақта сол жақ жүрекше, мына жақта оң жақ жүрекше, оң жақ қарынша немесе құлақша, үсті құлақша. Яғни қарап тұрсаңыздар, оң жақ құлақшаның эндокардының астында, яғни астыңғы бөлігінде орналасқан, мына жерде астында орналасып тұрған артриовентикулярлық, оның алдыңғы жағын біз пучок гиса деп атаймыз, гиш шоғыры. Дым түсінбей отырмын дейді Айдана. Айдана қараңызшы. Оң жақ құлақша деп аталып тұрған себебі жүрекшені құлақша деп те атайды, Енді қараймыз. Мына жерде бізде именно үстіңгі бөлігі мінекей оң жақ құлақша ғой. Осының астында орналасып тұр дейді. Яғни астында орналасып тұрған, өзіңіз суретте көріп тұрғандай артриовентикулярлық узел деп аталады. Немесе оны біз Ашов тавар деп атаймыз, И оның алдыңғы жағын гиш шоғыры, немесе вообще мына бөлікті полностью гиш шоғыры деп айта берсек те болады. Так, енді артриовентикулярлық түйіннің шоғы дейді, ал гиш шоғы аяғының тармақтарының ұшы деп келуі мүмкін. Рас дегенде білмеймін еді қаншалықты рас екенін. Жаңа айтып кеттім, артриовентикулярлық түйіннің шоғын гис деп атадық, алдыңғы жағын. Суреттен көрдіңіздер ғой, мына жерде сурет шығу керек менде. Мінекей мына жерде артриовентикулярлықтың алдын, оны бізде гиш шоғы деп атадық. Ал гиш шоғының тармақтарын біз Пуркини талшықтары деп атаймыз, Ножки пучка гиса немесе Пуркини талшығы. Ол ақпарат қаншалықты рас екенін білмеймін, әркімге әртүрлі болады, өйткені робот выбирать етеді тесттардың бәрін, так что мен айта алмаймын. Так, жүрек автоматиясының түрлі бөлімдеріндегі өткізгіш жүйелердің рөлін анықтаған ғалым. Енді осы жол Гаскель Страниус, Куляпка ол бағана бізде ең алғаш жүректі тірілткен ғалым болып табылатындығын естен шығармаймыз. Жүректің электрлік белсенділігін жазып алу. Ол бізде ЭКГ арқылы жүргізе асылады, Полимеразды тізбекті реакцияны ұсынған ғалым. Яғни басқаша айтқан кезде ПЦР. Полимеразная цепная реакция дейміз. Бұны ұсынған ғалым Муллис деген ғалым, молодец.
Так, азық түліктің аутенттілігін бақылау, генетикалық модификацияланған ДНК-ны анықтауға арналған талдау жасау және де микробиологиялық зақымдануды анықтайтын бізде тоже не болмақ? ПТР, немесе полимеразды тізбекті реакция деп атаймыз. Қазақша айтқанда орысша полимеразная цепная реакция. Яғни бұл бізде именно ДНК-ның праймері дейміз, бізде керекті бөлік арқылы жүреді. Оны біз біріншінде қыздырамыз, потом күйдіреміз, сосын элонгациясын байқаймыз 72 градуста, и сол арқылы бізде полимеразды цепті реакция дегеніміз тізбек бойынша осы жүріп отыратын реакция. И сол арқылы біз анықтай аламыз. ДНК полимеразасын ашқан ғалым, ол бізде фермент, оны ашқан ғалым бар бізде. Ол бізде Артур Коренберг деген ғалым. Балар, менде уақыт аз қалды, 6 минуттай, сондықтан да до конца айтып тастайын, 10 асты бүгін бітіруіміз керек. РНК-ның қысқа фрагменті ДНК молекуласының ПТР қозу үшін қажет нуклеин қышқылының қысқа фрагментін біз праймер деп атаймыз. Праймер деген бөлігі ол бізде именно маңызды көшірілетін бөлігі. Жаңа ғана айтып кеттім, жаңа суретте болды. Келесі, мутациялары бар ДНК бөліктері көшірмесін алуға, вирустық бактериялық ауруларды анықтауда қолданылатын бізде именно қандай бөліктер? Ол бізде, қандай әдіс? Ол бізде ПТР әдісі. Енді ПЦР криминалистикада қан, сілекей, шәует, шаш арқылы анықтауға қолданылатын тоже кім болып табылмақ? Ол бізде ПТР әдісі. Яғни криминалистика дегеніміз убийство болады, соны надо раскрывать, кім шынымен өлтірді, или ол самоубийство болды ма, сол кезде қолданылатын әдіс. Организмдер арасындағы генетикалық айырмашылықтарды табу негізінде жататын идентификациялау жүйесі. Ол бізде ДНК-ны типерлеу немесе геномдық дактилоскопия деп аталады. Бұл деп отырғанымыз именно генетикалық айырмашылық, мысалға мынау сиыр, мынау қой, мынау ешкі деген сияқты анықтау кезінде. Идентификация деп отырғанымыз тану деген сөз, сол кезде қолданылады. Векторлар, яғни бізде гендік инженерияға кеттік уже. Гендік инженерия осы биотехнологияның салаларының бірі, ішінде мықты салалардың бірі қазірден дамып кеткен. Вектор деп отырғанымыз ДНК-ның бір бөлігін, көшірілетін бөлігін, оны біз вектор деп атаймыз. Именно ол векторлар ретінде қолданылатын бізде аденовирус және олардың факторы және де плазмид дегеніміз. Ол деп отырғанымыз не дейтін болсаңыздар, плазмид деп отырғанымыз мекенау бізде бір бөлігі, бір векторы болсын плазмид деп атаймыз. И факт деп отырғанымыз мысалға бактериофакты мысалға келтіретін болсақ болады. Аденовирус ол бізде көздің именно қызарып кеткен кезіндегі ішіндегі вирус. Соны кетіру үшін қолданылады. Кеттік. Мен қазір просто 4-те жиналысым болып тұр балалар, мен асықпай түсіндіретін едім. Көшірмесі бактериялы жасушаларда әртүрлі мөлшерде болатын сақиналы екі тізбектен тізбекті ДНК молекулаларын біз плазмид деп атаймыз. Плазмид деп отырғанымыз мінекей жаңағы айтып өткендей көшірілетін бөлігі ДНК-ға ұқсас өте жаңағы нуклеопротеидті бөлігі. Клондайтын векторлар ретінде қолданылады дейді, пайдаланылады. Бұл бізде ол бізде дұрыс айтамыз, ол бізде факт деп аталады. Факт именно бактериофакты мысалға келтіреміз бұған. ДНК-ның эукариотты жасушаларға енгізуі қалай аталады? Трансдукция ДНК деп аталады. Дұрыс айтамыз, трансдукция, яғни ДНК-ны эукариотты жасушаларға енгізу. Жаңағы бізде вектор ретінде мысалға мына жердегі сурет жоқ екен, бұл жерде бір бөлігін алдық қой, соны біз екінші бір эукариотты жасушаға көшіреміз, мына жерде ядросы бар. Сол ядросына именно көшіретін болсақ, осы бөлікте ДНК-алық ақпараты бар. И ол бізде уже трансдукция деп аталады. Жасушаның белгілі бір қасиеті бар генетикалық материалының мақсатты ауысу, оны басқа жасушаға ендіру, көбею мен зат алмасу процесінің өзгеруі қалай аталады? Гендік инженерия, дұрыс айтамыз. Құрамында шығу тегі әртүрлі ДНК-сы бар молекуламыз. Бұл бізде рекомбинантты ДНК.
Молодцы, балалар. Рекомбинантты ДНК именно қалай жасалады? Бағанан бері айтып жатқанымыз, донорлық ДНК, яғни бұл вектор ретіндегі зат, осыдан бізде фермент арқылы одан бір бөлігін бөліп аламыз, и клонирующий вектор, мінекей клондайтын бөлігіміз, ол бізде тоже на векторын алып алдық, и оны біз соединять етеміз бөлігін, и сол кезде бізде осылай екі жаңағы ДНК қосылған бізде зат пайда болады. Бұндайда біз рекомбинантты ДНК деп атайтындығымыз, Так, балалар, мақсатты және функционалдық белсенді генетикалық құрылыстың рекомбинантты ДНК молекуласына негізінде өзгеруі. Бір организмнің гендерді бөлек алып, оларды вектор көмегімен басқа организмге ауыстыру қалай айтылады? Бұның бәрі гендік инженерия болып табылады. Яғни осында бір бөлігін алып, екінші организммен қосып деген сияқты. Так, балалар, осымен біз сіздермен 10 класста аяқтаймыз. 10 класста мен негізгі ОБТ-да келеді-ау деген сұрақтарды кітап бойынша талдап шықтық. 800-де негізі көп сұрақ шықты, өздеріңіз көргендеріңізде, примерно 1000-нан асат негізінде, просто мен қысқартып жасадым. Енді келесі сабақта сіздермен біз именно уже четверг күннен бастап 11 класты бастаймыз. 11 класты да тез бітіріп беруге тырысатын боламын. Июньнің 10-на дейін бізде сабақ жалғасатын болса, сол уақытқа дейін тезірек бітіруге тырысатын боламын. Так, балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз мәресіне жетті. Келесі сабақта жолыққанша сау болыңыздар. Кстати, мен айтқан нәрсені ұмытпаңыздар. Ентіға кіріп шықтыңыз ба, міндетті түрде кураторға және қандай сұрақтар келгенін менімен бөліссеңіздер болады. Ал мен оқушылармен бөлсем, басқаларға да көмектесетін болсақ, может оларға келіп қалар деген сияқты бір-бірімізді ойлайтын болсақ, жаман болмаймыз. Так, балалар, онда сау болыңыздар.